Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Темір келеді. Бүгін біз память толғанын не істеу керек екенін айтамыз. Бүгін біз бірінші неге кіреміз? Сосын мынаған кіреміз. Google емес, не, Play, ойын жазатын Google Play и Play защитаға кіреміз. Память толып кетсе, и мынау неге кіреміз? И көріп тұрғандарыңыздай, мына екеуі былай қосылып тұрады да. И оны өшіру үшін мынаны басамыз. И «Помощь улучшение защиту отправляет название приложения в Google для анализа», соны басамыз. И сосын бізде не болады? Память азаяды. Сол үшін біз настройкаға кіреміз и мына